Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының педагогтері арасында ерекше форматтағы зияткерлік дода өтті. Көшбасшылық алаңы атты облыстық пікірсайыс турнирінде дебат клуб жетекшілері қоғамдағы өзекті мәселелерді талқылап, шешендік пен сыни ойлау қабілеттерін сынға салды. Толығырақ тілші материалында. Тілге жүйрік мамандар бүгін бір ортаға жиналды. Облыстық әдістемелік орталығының ұйымдастыруымен техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының педагогтары арасында көшбасшылық алаңы атты облыстық пікірсайыс турнирі өтті. Зияткерлік додада өңір колледждерінен келген дебат клубы жетекшілері бас қосып, өзара тәжірибемен алмасып, қоғамдағы өзекті мәселелерді талқыға салды. Қатысушылар логикалық ойлау, шешендік өнер, дәлелді пікір айту және қарсы тараптардың уәжіне сауатты жауап беру бағытында сынға түсіп, 10 команда бақ сынады. Яғни бүгінгі турнирге қатысып отырған дебат клуб жетекшілері АПФ форматында, яғни америкалық парламенттік формат ретінде өткізіледі. Бұл жерде қатысушылар қоғамдық әлеуметтік маңызы бар өзекті тақырыптар бойынша пікір алмасады, дәлелді ой айтады, қарсы пікірге уәж келтіру және шешім ұсыну дағдылары бойынша сынға түседі. Пікірсайыс америкалық парламенттік форматта өтті. Дебатшылар Таза Қазақстан жобасы, жасанды интеллекттің дамуы, әлеуметтік желілердің қоғамға ықпалы, жарнаманың әсері және цифрлық трансформация тақырыптары аясында өз танымдарын қорғады. Турнир барысында қатысушылардың шешендік қабілеті, ой ұтқырлығы, дәлелдерді жүйелі жеткізуі мен пікірсайыс әдебін сақтауы қазылар алқасының назарында болды. Марапаттау болады. Турнир қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер бірінші, екінші дәрежелі дипломдармен марапатталып, үздік қатысушылар әртүрлі номинациялармен марапатталады. Сайыс қорытындысы бойынша үздік командалар бірінші, екінші, үшінші дәрежелі дипломдармен марапатталды. Сонымен қатар ерекше көзге түскен қатысушыларға Клевер лидер, креатив лидер, динамик лидер секілді арнайы номинациялар табысталды. Көшбасшылық алаңы педагогтардың кәсіби әлеуетін арттырып, еркін ойлайтын, бәсекеге қабілетті жаңа буын көшбасшыларын қалыптастыруға бағытталған маңызды алаң. Камила Саматқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулек.